Қайырлы күн, құрметті магистранттар. Сіздердің назарларыңызға қатты пайдалы қазбалардың геологиясы және геохимиясы пәні бойынша видео дәріс ұсынылады. Дәрістің тақырыбы магмалық жыныстарды зерттеу кезіндегі геохимиялық мәліметтер. Менің аты жөнім Капабаева Айман Нигметовна. Мен геология және пайдалы қазба кен орындарын барлау кафедрасының аға оқытушысымын. Бүгінгі дәріс ол GTM-07202 геология және пайдалы қазба кен орындарын барлау мамандығы үшін даярланған. Дәріс мақсаты магистранттарды магмалық жыныстарды зерттеуде геохимиялық мәліметтерді қолдануды таныстыру. Біз сіздермен өткен сабақтарда пайдалы қазба кен орындарының генетикалық жіктелуімен және генетикалық классификациялардың түр-түрімен танысқан болатынбыз және сол кен орындарының қалай пайда болатыны туралы анықтағанбыз. Енді бүгінгі лекция дәрісте біз осы геохимиялық мәліметтерді магмалық жыныстарды зерттеудің тәсілдерін үйренетін боламыз. Ол бізге біріншіден түрлі мәліметтерді береді. Мысалы, геодинамикалық жағдайды. Бұл магмалық тау жыныстар қандай геодинамикалық жағдайда пайда болған туралы. Егер біз дұрыс тектоникасы мен динамик, геодинамикасын білетін болса, кен орын қандай процестерде пайда болғанын болжай алатын боламыз. Бүгінгі дәріс жоспарымыз магмалық жыныстардың жіктелуі. Негізгі құрамды магмалық жыныстардың жіктелуі. Гранитоидтардың жіктелуі. Гранитоидтардың I, S, M және A типтерінің жіктелуі. Магмалық жыныстардың эволюциясының ерекшеліктерін зерттеу. Вариациялық диаграммаларды интерпретациялау негізінде геохимиялық процестердің сипаттамасы, геодинамикалық жағдайларды анықтау. Геохимиялық зерттеу әдістері магмалық жыныстарды зерттеуде негізгі импульс пен дамуға ие болды. Геохимиялық деректер магмалық жүйелердің балқу және эволюция процестерін жағдайын қайта құру кезінде жоғары ақпараттылыққа ие болады. Негізгі элементтер мен элементтер қоспаларды пайдалану әртүрлі мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Олардың ішінде үш негізгі топты бөлуге болады. Магмалық жыныстардың жіктелуі, магмалық сериялардың кешендерін және тағы басқа эволюциясын заңдылықтарын зерттеу және магмалық кешендердің қалыптасуының геодинамикалық жағдайларын анықтау. Төменде біз осы тақырыпшалармен танысатын боламыз. Магмалық жыныстардың жіктелуі. Магмалық тау жыныстарын жіктеу үшін бірнеше тәсілдер бар. Олардың негізгілері петрографиялық және химиялық болып табылады. Бірінші жағдайда тау жыныстарын минералды құрамы жіктеу белгісі ретінде, екінші жағдайда олардың химиялық құрамының ерекшеліктері қолданылады. Бұл тәсілдер толығымен балама емес. Өйткені белгілі бір жыныстың минералды құрамы көбінесе оның химиясымен анықталады. Магмалық жыныстардың классикалық петрографиялық жіктелуі петрография курсында егжей-тегжейлі қарастырылады. Мұнда біз тек тау жыныстарының химиялық жіктеулеріне тоқталамыз. Бұл жағдайда көпше кездесу қолданылмайды. Өйткені эффузивті немесе интрузивті жыныстардың бүкіл жиынтығы үшін іріктеумен қатар белгілі бір тау жыныстарын, топтарын, мысалы негізгі құрамының жыныстарын, немесе гранитоидтарды жүйелеудің жеткілікті саны бар. Бұл тарауда біз магмалық тау жыныстарын, немесе тау жыныстарын бөлу үшін жиі қолданылатын диаграммалармен танысатын боламыз. Магмалық жыныстардың бүкіл жиынтығын жүйелеу үшін ең көп қолданылатын диаграмма ол жаңағы сілтілер қосындысы және оның кремний оксидіне қатынасы. Бұл диаграмманың интрузивті және эффузивті жыныстар үшін әртүрлі нұсқалары бар. Жанартау жыныстарының осындай нұсқалардың бірі
24 мың жаңа вулканитті зерттеу негізінде салынған мастері ұсынған диаграмма. Онда вулканиттердің әр түрлерінің өрістері көрсетілген, олардың атаулары жалпы қабылданған. Бұл диаграмма жыныстарды кремний құрамы бойынша ультра негізді, негізгі, орташа және қышқыл деп бөледі. Тау жыныстарының бөлінген кластары өз кезегінде сілтілердің құрамы бойынша топтарға немесе сыныптарға бөлінеді. Кейде аралас тау жыныстарының өрістері бөлінеді. Оларды қосымша параметрлерін енгізбестен бөлу мүмкін емес. Мысалы, базаниттер мен тифриттер өрісі. Оларды бір-бірінен бөлу үшін диаграммаларды басқа элементтермен пайдалану қажет. Жаңа немесе салыстырмалы түрде аз өзгертілген вулканиттерді зерттеу кезінде диаграмма дұрыс жұмыс істейтін есте ұстанған жөн. Өйткені қайталама өзгерістер кезінде вулкандық жыныстардың сілтілермен байытылу немесе сарқылауы жиі кездеседі. Әр түрлі жыныстардың өрістерінің қабаттасу өте аз. Сонымен қатар, диаграмма калийге бай немесе жоғары магнезия жыныстары үшін жарамсыз. Оны салу кезінде барлық талдаулар су мен көмір қышқыл газын алып тастағаннан кейін 100%-ға қайта есептелуі керек. Осындай вулканиттерді анықтау үшін қолданылатын диаграмма. Мына жағында сіздер пробаларды сілтілі қосындысы натрий калий 2 оксидтерінің сумасын саласыз y координаталарына, мына жерде CO2. Сол кезде пробаларыңыз бір өрісте анықталады. Сол тау жынысы алынған пробаларыңыз сол тау жынысқа жататын белгілі болады. Интрузивті жыныстар үшін бір координаторы бар диаграмманың жеке нұсқасын ұсынылады. Ол диаграмма үлкен практикалық мәнге ие, өйткені интрузивті жыныстардың бүкіл жиынтығын қамтитын басқа диаграммалар жоқ. Диаграммаларды салыстыру бірінші сурет және екінші сурет интрузивті жыныстардың өрістері мен олардың вулкандық аналогтарының шекаралары сәйкес келмейтінін көрсетеді. Отандық әдебиеттер тау жыныстарының бөлігін жеңілдетілген нұсқасы қабылданды. Тіпті көптеген тау жыныстары емес, сонымен қатар қалыпты туилит субшельд сілтілі және сілтілі серияларды бөлуге мүмкіндік беретін тұқым сериялары. Осы диаграммалар ол жаңағы тау жынысы қай тау жынысқа жататын анықтау үшін, ал мына жерде сілтілі жаңағы несі сілтісі бойынша қандай топқа жататын анықтау үшін берілетін диаграмма. Қалыпты толид, әксілтілі, субсілтілі және сілтілі болып бөлінетін магмалық жыныстардың әр түрлі серияларын бөліп алу үшін диварианты және үштік диаграммалар қолданылады. Соңғылардың ішінде ең танымал FEM диаграммасы. Мұндағы А сілтілердің қосындысы натрий және калий қосындылары, F ол жаңағы темір оксидтерінің қосындысы болып саналады. Және М бұл магний О құрамы. Диаграммадағы сызық октет сілтілі және толид серияларының жыныстарын бөледі. Сілтілік серияларын вулкандық жыныстарын калий О және силит СМО2 диаграммасында кремний мен калийдің қатынасы бойынша бөлуге болады. Диаметр жоғары калий, орташа калий және төменгі калий түрлерін бөліп көрсетуді ұсынды. Және оларды базальттар, андезиттер, дациттер мен реалиттер үшін қолдануды ұсынды. Бұл номенклатура бұрын ұсынылған төмен калий толид, әксілтілі және жоғары калий сериясымен сәйкес келеді. Сериядағы трендтердің жағдайы жаңағы 5-ші суретте көрсетілген. Басқа да диаграммалар қолданылады. Олардың кейбіреулері төменде магмалық жыныстардың қалыптасуының геодинамикалық жағдайларын талқылау кезінде қарастырылады. Негізгі құрамда магмалық жыныстардың жіктелуі.
негізгі құрам жұмыстарды жіктеу үшін жоғарыда сипатталған магмалық жұмыстардың барлық жиынтығын жіктеу үшін орта және талс жұмыстардың әр түрлі серияларға бөлуге мүмкіндік беретін диаграммалар қолданылады. Талит, аксельтілі, сілтілі деп. Негізгі құрамның тау жұмыстарын көптеген жіктелуі әр түрлі петроге химиялық ерекшеліктерімен сипатталатын тау жұмыстарын серияларын бөлуге негізделген. Жанар тау жұмыстары бөлу үшін қолданылатын осы жіктеулердің бірін қысқаша қарастырайық. Осы жіктеуге сәйкес келесі петрохимиялық сериялар бөлінеді. Тулиитті, аксельтілі, сілтілі базальтті, сілтілі және латитті. Тулиит сериясын жанар таулары негізінен базальттармен ұсынуға, бірақ андезиттер мен қышқыл сорттары да байқалады. Олар кремнезиум қаныққан магмалардан түзіледі. Нормативті минералдардың ішінде әрдайым гиперстен бар. Бұл сериядағы базальттар орта мұхиттық жоталарда және тиісінше мұхит түбінде ежелгі афиолит кешендерінде, арал доғаларының фронтальды бөліктерінде, континентальды рифт аймақтарында және плиталар ішіндегі магматизм аймақтарында жиі кездеседі. Бұл петрохимиялық жақын базальттардың орташа құрамы кестеде келтірілген. Ол келесі слайдта болады. Афиолит кешендерін орташа мұхиттық базальттарды көбінесе қарабайыр базальттар деп атайды. Примитивный базальт осы айтап кетсек. Барлық литофильді элементтердің калий 2О төмен концентрациясы және темір топ элементтерінің жоғары концентрациясы сипатталады. Таэлит базальттарында қарабайыр базальттармен салыстырғанда литофильді элементтер мен жеңіл лантаноидтардың концентрациясы жоғары. Белгілі болғандай плита ішіндегі базальтоидтер арасында мұхит аралардың толиит базальттары континентальды рифт пен траптар ерекшеленеді. Континентальды базальттар мұхиттық элементтерден сол элементтерінде үлкею жағына қарай ерекшеленеді. Мысалы, Байкал рифт аймағының базальттарында олар грамтонна рубиди 17-20, цирконий 250-270, необий 54, 62, никель 150-160 шамасында және кобальт 50-60 шамасында болады. Арал доғаларының фронтальды бөліктерін тулиит базальттары жоғарыда аталған сорттардан темір тобы элементтерін және көптеген литофильді элементтерін өте төмен құрамымен ерекшеленеді. Темір тобы элементтерін төмен концентрациясының қазіргі арал доғаларында ғана емес, сумен қатар афиолит аймағының базальттарында да кездесетін тау жыныстарын осы тобының жетекші белгісі ретінде қарастыруға болады. Бұл көзіменге оларды төмен хромды никель тулиит базальттарды деп атауға мүмкіндік берді. Октас сілтілі сериялы вулкандық жыныстар қазіргі арал доғаларында Анд және Калифорния түрлерінің белсенді континентальды шетінде олардың ежелгі аналогтарында кең таралған. Бұл сериядағы тау жыныстарының арасында андезит пен андезит базальт басым, дегенмен базальттар мен реалиттер бар, минералогиялық тұрғыдан алғанда пироксен мейізді алдауыш мен плагиоклаз сериялы тау жыныстар үшін типоморфты болып табылады. Негізгі орта құрамдағы вулкандық жыныстардың өкілді түрлерінің химиялық құрамы осы таблицада көрсетілген. Сіздер туилиттік серияда бірінші бағанада қарабай туилит базальттары, мұхит рифт зоналары, екіншісі таэлит базальттары, плита ішіндегі магматизм, внутриплитный магматизм, үшіншісі төмен хромды никель туилит базальттары, арал доғаларының фронтальды бөліктерінде, төртіншісі афиолит диапаздары, екіншісі ол жаңағы октасты сілтілі серия, жаңағы аксельтілі андезиттер, бесінші, алтыншы континентальды шетіндегі андезиттің орташа құрамы, жетінші сілтілік базальт түріндегі базальт, шашанит типті андезиті базальт, және тоғыз латит түріндегі латит, және он шашанит түріндегі латит құрамдары берілген. Петрохимиялық ерекшеліктері ол глинозиумның жоғарылауы, темірмен қанықпаушылық, талиттермен салыстырғанда сілтілердің жалпы мөлшері жоғары, құрылықтық шетіндегі андезиттерде микроэлементтік минералдармен салыстырғанда мезді алдау жиі кездеседі.
Калий далашпаты мен кварц пайда болады. Олар калийдин көп мөлшерімен сипатталады. Ал аралдық вулканиттерде натрий басым болады. Бұл жыныстар геохимиялық сипаттамалар бойынша ерекшеленеді. Барлық литофильді элементтерін ауыр лантаниттерден басқа сондай хром мен никельден. Сілтілі квазайт сериясының вулкандық жыныстары сілтілердің жоғары құрамымен сипатталады. Олар негізгі массаға бөлінеді. Ал минералдардың арасында оливин, титан, авгит, плагиоклаз, басым, пирол, санидин, титан, флагопит сияқты жоғары буланған минералдардың метакристері бар. Серияның ішіндегі екі геохимиялық тип ерекшеленеді: сілтілі базальт және шашанит. Бірінші тип ішкі магматизмге, континентальды риф аймақтарына және калифорниялық типтегі геодинамикалық жағдайларға тән. Екінші шашанит түрі аралдық доғалардың артқы жағында қалыптасады. Сілтілі базальт типінің өзі үшін барлық литофильді элементтер мен темір тобының элементтерінің жоғары құрамы тән. Мұхиттық базальттар деңгейінде. Калий сорттарында рубиди мен баридің, цирконий және сирек кездесетін элементтерінің жоғары мөлшері байқалады. Шашанит түріндегі жыныстарда аралдық доғалардың барлық жыныстары сияқты жоғары зарядты элементтер, цирконий, гафний, сирек жер элементтер, титан, сондай ақ темір тобының элементтерін берілген бірінші кестеде. Никель мен кобальттың төмен мөлшері тән. Сілтілі сериядағы вулкандық жыныста континентальды рифт аймақтарында плиттық магматизмнің көріну аймақтарында, сондай ақ дамыған және жетілген арал доғаларында белгілі. Оларға 6-7% одан да көп жалпы сілтілігі бар жыныстар, сілтілі қара түсті минералдар мен фельдшпатоидтары жатады. Сонымен қатар сілтілі сериядағы вулканиттер ең көп дәрежеде оттегіге жатпайтын элементтермен рубиди, барий, стронций, цирконий, необий, сирек жер элементтері және тағы басқалары байытылған. Калифорниялық типтегі геодинамикалық ортада және белсенді континенталды шетінде қалыптасатын сілтілігі жоғары орташа эффузивті жыныстар жеке латиттік серияға бөлінді. Латиттерде дақтар авгит, киперстем, плагиоклаз, сондай ақ кен минералдары ильменит, титаномагнетит және апатитпен ұсынылған. Биотит пен калий далашпаты қалпына келтіру массасында дамиды. Латит сериясына шашаниттерден реалиттерге дейінгі сараланған тау жыныстары кіреді. Қышқыл тау жыныстарының сорттарында калий далашпаты мен биотит шашаниттерінде оливин мен авгит басым болады. Осы геохимиялық айырмашылықтар негізінде төмен егжей-тегжейлі қарастырылатын базальт және андезит жыныстарының қалыптасуын тектоникалық жағдайларын қайта құруға мүмкіндік беретін бірқатар дискриминациялық диаграммалар жасалды. Гранитоидтардың жіктелуі. Гранитоидтар А, С, М және А типтердің жіктелуі. Қазіргі уақытта гранитоидтардың ең көп таралған жіктелуі бұл 1974 жылы австриялық геологтар Чатпел және Уайт бастаған классификация. Австралияның оңтүстік шығысында Лахлан қатпарлы белдеуін баталитті гранитоидтардың зерттеу түрі. Олар S шөгінді седиментарий және I типті магмалық игнеус деп аталатын гранитердің екі түрлі түрін анықтады. Петрографиялық, геохимиялық, изотоптық сипаттамалар мен далалық бақылаулар негізінде Чапел мен Уайт S типті гранитоидтардың жер бетінде мору процестерін өткен шөгінді материалдың қайта балқу нәтижесінде пайда болатындығын анықтады. Ал ай типті гранитоидтардың көзі магмалық немесе метамагматикалық жыныстар болып табылады. 1979 жылы уайт гранитоидтардың үшінші түрін анықтады. Ол М типті граниттер, мантия, ментл. Олар субдукцияланған мұхиттық қыртыстың балқу кезінде немесе мантия үстінде орналасқан клинде пайда болады. Гранитоидтардың төртінші түрі лозил және онос алғаш сипаттаған. А типті граниттер оныс тек қана арагендік сипатқа ие, S, A және M типті граниттерден айырмашылығы анарагендік ортада да көрінуі мүмкін. А индексі анарагендік, анарагенис, сусыз, анхидриус және кейде сілтілі алкалайн деп аталады. Бұл гранитоидтардың генезисі ең дискуссион деп болып саналады. А типті гранитоидтардың көзі жер қыртысы
болып табылады. Төменгі қыртыстың мафиялық тоналиттері, тоналиттер немесе гранодиориттер, гранулиттер. Жоғарыда сипатталған гранитоидтердің төрт түрі соңғы жылдары қышқыл құрамды интрузивті жыныстарды жіктеуде жиі қолданылады. Гранитоидтердің басқа түрлерін оқшаулау, мысалы, H-типті гибридті, C-типті текрокит әлі де кең таралған жоқ. Негізгі бөлінген түрлерінің әрқайсының гранитоидтар құрамының белгілі бір химиялық сипаттамаларына және минералогиядағы кейбір айырмашылықтарға ие. Қысқаша біз төрт түрдің әрқайсысына петрохимиялық сипаттама береміз. Бірден айта кету керек, гранитоидтардың бір қатар табиғи нысандарының граниттерін тек бір түріне жатады деп жіктеуге болмайды. Олардың кейбіреулері бірден екі түрге тән ерекшеліктерге ие болады. Лахлан қатпарлы белдеуінің S және I типті гранитоидтарын егжей-тегжейлі зерттей отырып, Чапел мен Уайт келесі тұжырымдауға келеді. Бірінші гранитерге қатысты S типті граниттер кальций, натрий және стронций. Желдену немесе гидротермалдық өзгерістер процесінде дала шпаттарын сазды минералдарға ауысу кезінде осы элементтерін шығарылуына байланысты. Екіншісі S типті граниттер әрдайым перл глинозиомында болады. IC индексі оларда 1.1-ден 1.199-ға дейін өзгереді. IC индексі алюминий мен қанықтыру индексі осы формула қатынас ретінде есептеледі. Алюминий оксиді жаңағы сілтілі және кальций оксид қосындыларының қатынасы. Барлық оксидтер молекулық мөлшерде алынады. S-типті граниттерде алюминийге бай биотит және алюминийге бай басқа минералдар мускавит, кордиерит, гранат бар. Гранит I-типті метаглинозиомды да перлоглинозиомды сипатталады. IC индексі оларда 0.69-дан 1.10-ға дейін өзгереді. Кейбір жағдайларда 1.20-ға дейін жетеді. Және үшіншісі I және S типті граниттердің ерекшелігі олардағы қосылыстардың құрамы, сонымен I типті граниттер құрамында метаглинозиомитті минералды ассоциациялар бар. Ал S типті граниттер метащөгіндінің минералдарын әртүрлі бірлестіктерімен сипатталады. M типті граниттер. Гранитоидтардың бұл түрі негізінен кварцдиориттер мен тоналиттерден тұрады. Басқа типтегі гранитоидтарға қатысты олар Си-2, Калий-2, О, Рубиди, Ниоби, Магний, Кальций, О. Олар үшін сілті қатынасы бірден төмен. М-типті граниттер А және А-типті граниттермен салыстырғанда темір-магнезиальды минералдардың ең көп мөлшерін қамтиды. А-типті граниттер көптеген жұмыстар Лойзер мен Вонистің зерттеулерінен кейін А-типті гранитоидтардың химиялық ерекшеліктеріне арналды. Қол жетімді деректерді қорытындылай келе, гранитоидтардың барлық басқа түрлеріне қатысты А-типті граниттер сілтілердің жоғары құрамымен натрий-2О, қосындысы калий-2О және темір оксидтерінің қосындысы магний оға қатынасының жоғары мәнімен. Алюминий оксиді, кальций оксиді және магний оксиді төмен мазмұнмен құраммен сипатталады. А типті граниттер галлий, цирконий, ниоби, итрий және цинк сирек жер элементтері еуропиден басқа байытылған болады. Стронций, скандий, еуропий таусылған дейді. Олар үшін галогендердің әсіресе фтордың жоғары мөлшері тән. Олардың минералогиясының ерекшеліктері анит минералының көп мөлшері бар биотиттің болуы. Және көптеген жағдайларда сілтілі амфиболдар және кейде натрий пероксендері болады. Граниттердің әртүрлі типтердегі сирек кездесетін химиялық
орташа құрамы. М типі, I типі, S типі және A типі берілген. Олардың құрамының қанша мөлшерде бар екен, осы жерді салыстыруға болады. Вейлидің гранитердің химизмінің ерекшеліктеріне сүйене отырып, А-типті гранитерге арналған тіпті жүктеу диаграммалары құрды. Вейлин 1987 жылы А-типті гранитерді басқа типтегі гранитерден бөлуге арналған бір қатар диаграммаларды ұсынды. Диаграммалардың бір бөлігі галий, алюминий координаталарында негізгі элементтер мен қоспалар элементтерінің құрамы бойынша жасалған. Алайда галий элементі анықтау үшін әрдайым қол жетімді бола бермейтін байланысты диаграммалар. Ол циркони, ниоби, цези, итри. Және ферр мен магний қатынасы. Немесе сілтілі суммасы кальций О қатынасына координаттарында жиі қолданылады. Олар бір типті граниттерді анықтау үшін бірдей дәрежеде эффективті болып табылады. Диаграммаларда А типті гранитердің өрістері, сондай-ақ фракцияланған қышқыл гранитердің және М, I және S типті фракцияланбаған гранитердің өрістері бөлінген. Осы жерде көрсетілген. Магмалық жыныстардың эволюциясын ерекшеліктерін зерттеу, вариациялық диаграммаларды түсіндіру негізделген геохимиялық процестердің сипаттамасы. Зерттелген интрусивті серияның геохимиялық деректер кестелерін қарау, бір қарағанда белгілі бір элементтердің вариацияларын өзара байланыстарын қандай да бір заңдылықтарын анықтамау мүмкін. Осы себепті белгілі бір элементтердің мазмұнын өзара өзгертуді жеңілдету және визуализациялау әдістерін анықтау маңызды. Осы мақсаттар үшін ең қолайлы кестелік материалдары суреттейтін диаграммалар құру. Осы мақсатта 1990 жылдан бастап танымал болған дивариантық диаграммалар жиі қолданылады. Ол Харкер X осі бойынша силициум O2 құрамы көрсетілген диаграммалар, ал Y осі бойынша қалған петрогендік компоненттерін қолдануды ұсынды. Енді бұл диаграммалар Харкер диаграммалар деп аталады. Вариациялық диаграммалар мен бір мысал ретінде келесі слайдта суретте көрсетеміз. Негізгі және ультранегізгі жыныстар үшін X осі бойынша CO2 орнына магний мазмұны құрамы жиі көрсетіледі. Вариациялық диаграммалардағы нүктелер кез келген жағдайда, олардың бөліктері көбінесе тренд деп аталатын белгілі бір сызықты орналасады. Мұндай трендтер әдетте геологиялық мағынаға ие, және магмалық бақыламалардың эволюция процестерін көрсетеді. Заган метаморфты ядры кешен гранитоидтардың үшін Харкердің вариациялық диаграммасы. Мінекей мына жерде X осі бойынша силициум O2 көрсетіледі. Және олардың қатынасы, мысалы, CO2 мен циркониннің қатынасы қандай, рубидий мен қатынасы калий-2 мен кальциум мен. Мысалы, силициум жоғарылаған сайын кальций құрамы төмендейді екен. Вариациялық диаграммалардағы трендтердің көпшілігі араластыру процестерін көрсетеді. Магмалық тау жыныстарында бұл екі магманы араластыру, контаминация немесе араластыру процесінде қатты фазаны қосу немесе бөлу процестері болуы мүмкін. Егер вариациялық трендтер фенокристердің құрамымен басқарылса, онда тау жыныстарының химизмі кристалдану фракциясымен анықталады деп болжауға болады. Сонымен бірге көптеген зерттеушілер контаминация процестері кейбір қоспалар мен изотоптық қатынастардың бастапқы құрамын айтарлықтай өзгертеді деп санайды. Бірақ негізгі элементтер үшін олар табу қиын. Геодинамикалық жағдайды анықтау. Магмалық кешендердің қалыптасуы. Магмалық кешендердің көрінуінің геодинамикалық жағдайларын қайта құру, қазіргі уақытта геохимиялық деректер негізінде кеңінен қолданылатын әдістердің бірі болып табылады. Тектоникалық қайта құруда геохимиялық деректерді кеңінен қолданудың алғы шарты литосфералық плиталардың тектоника теориясын дамыту болды.
20-шы ғасырдың 70-шы жылдарын басында Пирсон и Кан эмпирикалық негізде құрылған бірнеше диаграммаларды ұсынды. Олар базальттардың пайда болуын тектоникалық жағдайларын қайта құрды. Оларды геохимия ерекшеліктеріне негізінде жүргізуге болатын көрсетті. Бастапқыда олар үш геодинамикалық ортан жыныстарын анықтады. Вулкандық доғалар, мұхит түбі және ішкі. Қазіргі уақытта дискриминациялық диаграммалардың көмегімен қалпына келтірілген геодинамикалық жағдайлардың ауқымы едәуір кеңейді. Және негізгі және кішкі құрамдардың жыныстарының қалыптасуына тән жағдайларды қамтиды. Базальт және андезит жыныстарының дискриминациялық диаграммалары негізгі элементтер мен элементтер қоспаларының құрамына негізделген базальттар және базальт андезиттерін қалыптастырудың геодинамикалық жағдайларын қайта құру үшін қолданылатын көптеген дискриминациялық диаграммалар бар. Қоспалар элементтерін қолданылатын диаграммалар базальттарының пайда болуын тектоникалық жағдайларын анықтау үшін қолданылатын дискриминациялық диаграммалардың көпшілігі қоспалар элементтерінің арақатынасын қолдануға негізделген. Қоспа элементтері базальт магмаларының сериялық тиесілігін анықтау үшін де қолданылады. Осы кестеде жаңағы көбінесе ағылшын жазылған статьяларда осындай аббревиатура кездеседі. Оларды білу үшін нені білдіретін осы жерден оқып тануға болады. Мысалы, MOLB, Mid-Ocean Rich Basalt, базальт средина океанических хребтов, жаңағы орта жоталық, орта мұхиттық жоталының базальттары. OFB, Ocean Floor Basalt, базальт океанического дна, мұхит түбінің базальттары. Әрі қарай солай, әрқайсын оқып тануға болады. Титан, цирконь, итри диаграммасы, бұл диаграмма ішкі базальттарды, соның ішінде мұхит аралдарын базальттарын, және континенттердің плата базальттарын, және базальттардың басқа түрлерін бөлі үшін тиімді қолданылады. А өрісінде аралдық доғалардың талиттері, С өрісінде әкті сілтті базальттары, Б өрісінде орта мұхиттық жоталары, аралдық тұрақтар әкті сілттілі базальттар кіреді. Бейнелі нүктелер диаграмма титан жүзге қатынасы ppm-ді, циркони және итри үшке көбейтілген. Шартымен пайдаланатын элементтер жынысындағы мазмұны жүзге қайта есептелген мәндеріне сәйкес енгізіледі. Диаграмма магний, феррум және алюминий 2-3 қатынасы бойынша. Пирс базальттардың негізгі петрогендік элементтерінің құрамына негізделген әртүрлі тектоникалық жағдайлардан бөлу үшін қазіргі заманғы вулкандық жыныстардың 8400-ге жуық талдауын қолданды. Магний, феррум, алюминий 2-3 диаграммасы 51-56% силициум 2 құрамы бар жыныстар үшін қолданылады. Және барлық талдаулар сусыз құрамға қайта есептелу керек. Әртүрлі өрістер арасындағы шекаралар жаңағы 10-шы суретте көрсетілген. Бұл диаграмма негізінен өзгермеген заманауи сілтілік базальттар үшін сәтте қолданылады. Бұл диаграмманы қолдану шектеулері таңдалған элементтердің базальттағы салыстырмалы қозғалыстығымен байланысты. Марганец, титан және фосфор оксидтер диаграммасы базальттар мен базальт андезиттер 45-54% силициум 2 құрамында болу керек. Пайдаланған элементтердің құрамындағы өзгерістер аз. Базальттар үшін бұл мәндер мынандай шектерде болу керек. Марганец үшін 0,24%-дан аспау, фосфор оксиді үшін 0,14-тен 0,74-ке дейін, және титан оксиді 0,81-ден 3,07%-ға дейін. Фосфор оксиді құрамын өзгеру магмалық ошақтардың ерекшеліктермен немесе ішінара балқу дәрежесімен байланысты.
титан маргани және фосфор белсенді емес және метаморфизмнің жасыл сланистік фациясына дейінгі температура диапазондағы гидротермалдық өзгерістерге сезімтал емес. Дегенмен карбонатталған тау жыныстарында бұл элементтердің қатынасы бастапқы элементтерге қатысты өзгеруі мүмкін. Гранитоидтардың пайда болуын геодинамикалық жағдайларын анықтау үшін қолданылатын дискриминациялық диаграммалар. Ол жаңағы осы кестеде әртүрлі типте гранитоидтардың қалыптасуын геодинамикалық жағдайлар көрсетілген арогенді, анарогенді және қай типті граниттер қай геодинамикалық процестердің арқасында пайда болатын көрсетіліп тұр. Пирстың дискриминациялық диаграммалар ол ең танымал ол рубиди итри ниоби және рубиди итерби тантал ара қатынасын қолданатын диаграммалар болып табылады. Гранитоидтердегі элементтердің барлық жиынтығынан авторлар дәл осы элементтердің таңдады, өйткені олар мұхит жоталарының граниттер ORG, ішкі плитті граниттер WPG, жанартау жоғаларының граниттері VIG және коллизиялық граниттер COLG. Ең жақсы диаграммалар арқылы жіктелген гранит түрлеріне толық шолу жаңағы 6-шы кестеде келтіріледі. Мысалы, коллизионды граниттер COLG, олар континент және континент бір-біріне соқтығысқан кезінде коллизия пайда болған процестердің кезінде пайда болатын граниттер, синтектоникалық граниттер, посттектоникалық граниттер, және синтектоникалық гранитте жаңағы коллизия континент пен аралдық доғалар соқтығысқан кезінде пайда болатын граниттер. Мысал ретінде. Олар осы диаграммалар арқылы анықталады. Рубиди гафни тантал диаграммасы. Харрис коллизиядан кейінгі гранит өрісі оқшауланған дискриминациялық диаграмманы ұсынды. Диаграммада гафни рубиди 30 жаңағы тантал ішке көбейтілген рубидидің қатынасы 30-ға координаттары бар және оған 4 өріс бөлінген плит ішіндегі граниттер, вулкандық доғалар граниттер, синколлизиондық және постколлизиондық граниттер. Сол қатынастарды қолданатып нүктелердің пробалары қайда түсетін осы граниттердің қай түріне жататын анықтауға болады. Осымен геохимиялық деректерді пайдалану келесі мәселелерді шешуге мүмкіндік береді. Ол магмалық жыныстардың жіктелуі, негізгі немесе аралас элементтердің қатынасы негізінде тау жыныстардың интрузивті немесе вулкандық топтарын натрий 2О, калий 2О, жаңағы кремний оксидінің диаграммасы немесе тау жыныстардың жеке топтарын гранитоидтар негізгі құрамдағы вулканиттерді жіктеуге болады. Гранитоидтардың ішінде А анарогендік немесе сілтілі, Ай магмалық, С шөгінді және М мантия граниттері жиі ерекшеленеді. Олар әртүрлі геохимиялық ерекшеліктермен сипатталады және әртүрлі геодинамикалық жағдайларға енеді. Базальтоидтер әдетте тайли, субшелдік және әк сілтілі және сілтілі болып жіктеледі. Екіншісі ол магмалық сериялардың бөлуі. Көбінесе толиит, аксельтілі және сілтілі сериялар ерекшеленеді. Олардың әрқайсы өзінің геохимиялық ерекшеліктерімен сипатталады. Үшінші, магмалық жыныстардың эволюциясын ерекшеліктерін зерттеу. Төртіншісі, магмалық жыныстардың қалыптасуын геодинамикалық жағдайын анықтау. Жыныстардың кейбір топтарында базальтоидтер немесе гранитоидтар, петрогендік элементтер мен элементтер қоспаларының таралу ерекшеліктері олардың қалыптасуын геодинамикалық жағдайын ажыратуға мүмкіндік береді. Енді мен сіздерге осы дәрісте магмалық жаңа геохимиялық мәліметтерді магмалық тау жыныстарын зерттеген кезде барлық диаграммалар мен барлық мәліметтерді көрсете алмадым. Көбінесе қолданылатын диаграммаларды көрсеттім. Сондықтан осымен ғана қолданылады, басқа ешқандай диаграммалар жоқ деп ойламаңыздар. Оның көбінесе тағы көптеген диаграммалар бар. Онымен, мысалы, Скляровтың интерпретация геохимических данных деген кітабында танысуға болады. Ал енді бүгінгі тапсырма ол гранитоидтардың
ISM және А типтеріне толықшық телен зерттеу, өйткені сіздер оны бұрын таныспаған болатын шығарсыздар деп ойлаймын. Сондықтан өздеріңіз жеке осы типтегі гранитоидтермен танысып зерттеу. Және геодинамикалық жағдайының анықтамасын зерттеу. Қандай геодинамикалық жағдайлар болады? Және олар қалай пайда болатын туралы еске алып сұрауыңызды сұраймын. Енді сау саламатта болайық. Осымен видео лекциямыз аяқталды.